Жеке жыл саны 1. Өте белсенді жыл. Артқа қарамаңыз, тез қозғалуыңыз керек. Өзіңізге бағытталған жыл. Бастамалар жылы, тәуелсіздік, батылдық, өзіңізді табу. Осы жылды өзіңізге түсінуге арнаңыз. Қалауыңыз не, мақсатыңыз қандай? Соған байланысты кідірместен іс-әрекетке көшу. Энергия жинау үшін өзіңізге көмектесу керек. Көп су ішу, витаминдер, спорт. Сізге керекті мақсаттар мен стратегияны анықтайтын болсақ, ақша және материалды қамтамасыз ету, жақын адамдармен қарым-қатынасты жақсарту, тұлғаны өзгерту, жеке өмірді жақсарту мақсаттары. Барғыңыз келетін елдердің тізімін жоспарлау, шығармашылық пен хоббиді дамыту, балаларды дамыту және тәрбиелеу жөніндегі мақсаттар. Осы жылы сіз үшін не қолайлы? Жаңа жобаларды, істерді, бизнесті бастау. Өзіңізге, жоспарларыңызға, қажеттіліктеріңізге, өзін-өзі жетілдіруге назар аударыңыз. Өз мақсаттарыңызды анықтаңыз және оларды жүзеге асырумен айналысыңыз. Алдағы 10 жылға істерді жоспарлау. Жыл күші. Тәуелсіздік, өз мақсаттарын қою және оларға қол жеткізу, өзіне, сөзіне және өміріне жауапкершілік. Мақсат ерік-жігердің көрінісі. Уақытты орынды пайдалану. Достар, бұдан басқа да видеоларымды жіберіп алмас үшін маған тіркеліп кетіңіздер.